Алматыда өткен демалыс күндері жауған қалын қардан 82 көлік апаты тіркеліп, 17 адам зардап шекті. Ал қала көшелерін ағылпадан аршуға 600-ден аса техника жұмылдырылыпты. Үй төңірегіндегі балалар ауласындағы жол бойындағы ағаштар құлап, көптеген автокөліктерге зақым келтірген. Тақырыпты тілші тарқатады. Алматыда коммуналдық қызмет мамандары өткен демалыс күндері 15956 текше метр қар шығарды. Екі күн ішінде қалада 18 сантиметр, ал таулы аймақтарда 90 сантиметрге дейін ақ ұлпа жауған. Тазалау жұмыстары арнайы кезекшілікпен орындалып, оған 600-ден аса арнайы техника және 2500-ге жуық адам жұмылдырылды. Көктайғақтың алдын алу мақсатында қар жауған кезде жолдарға, жол қиылыстарына көктайғаққа қарсы материалдар себілді. Барлығы 6900 тонна көктайғақ қарсы материалдар себілді. Көшелердің қардан тазартуға Алматы тазалық мекемесінен басқа 13 мердігер ұйым жұмылдырылған. Қар тазалайтын арнайы техникалардың кедергісі жүруі үшін бұл іске жол полиция патрульдік автокөліктері де тартылды. Қар қалың жауған 16 күні қалада барлығы 82 жол көлік апаты тіркеліпті. Өткен тәулікте 82 жол көлік апаты тіркелді. Ол жерде 17 адам жарақат алды. Салыстыратын болсақ, 15-ші ақпан күні бізде 61 жол көлік апаты тіркеліп, жол апаты саны 25%-ға өсті. Қардың қалың жауы салдарынан қалада 136 ағаш құлаған. Оның 56 жағдайында сынған ағаштың бұтақтары автокөліктерді басып қалған. Мұндай жайттер әсіресе Бостандық пен Әуез аудандарында көп кездесті. Құлаған ағаштың бұтақтары автокөліктерді басып қалған. Бүгінгі күні 101 өтінім орындалды. Оның 54-і бүгін тәулік бойы жасалады. Бұл ретте құтқару қызметі қала тұрғындарын жүргіншілер жолынан өтерде абай болуға шақырды. Сондай-ақ көліктерін ағаштың түбіне қоймауға кеңес берді. Сая Меңдеке, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.